Армысыздар, құрметті эфир көрермендері. Құқықты басқару жобасының келесі бір қонағы Мұхтар Төленұлы, медиация саласының маманы. Енді Төлен мырза сұхбат беруге келісім бергеніңізге көп рахмет. Жалпы өзіңіз жақсы білесіз, қазір елімізде заң мен тәртіп қағидасын іске асыру аясында елдің тұрғындарының арасында құқықтық сауаттылықты арттыру бағытында көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Бірақ көпшілік өзінің құқығын қорғауда көптеген мемлекеттік қолдау тетіктерін білмей жатады, иә? Базалық тек қана конституциялық өзінің құқықтарын емес, көптеген дүниелерді білмей жатады ғой. Енді медиация саласы соңғы кезде бір тай басып келе жатқан түсініктердің бірі. Енді шетелде ол бұрыннан қалыптасты, бірақ біздің елімізге енді еніп жатыр. Сондықтан бірінші сұрақ сізге, енді сіз үлкен республикалық бірлестікті басқарасыз. Жалпы бірінші сұрақ, медиация деген не? Оның негізгі міндеттері не? Саламатсыздар. Медиация деген енді біріншіден татуластырушы болып табылады ғой. Енді медиатор деген сөздің өзі латын сөзінен шыққан. Бізде медиация деген өзі шетелде бұрыннан бар нәрсе. Бұрыннан біздің қазақта да жоқ емес, негізінде ежелгі біз бұрынғы билеріміз болған, сол кезде де медиация ғой, енді бірақ та қазіргі таңда медиатор деп айтады, медиация деп. Негізгі ежелгі біздің де билеріміз болған, Қазбек би, Төле би, жаңағыдай. Төле бидің қаншама кинолары бар, басқа үзінділерін көрсетіп жатыр ғой. Сол сияқты медиация қазақта болған, бірақ та бізге заң жүзінде 2011 жылы Нұрсұлтан Назарбаев атамыз президент болып тұрған кезде алып келген осы заңды. Бізде өйткені соттылық көбейіп кетті, сотталу көбейіп кетті. Сол кездері, 90-шы жылдары бір тау құрласа да бірнеше көмір ұрлайды, тағы бір нәрсе сондай болмайтын заттарға бізде соттар 2 жыл, 3 жыл қамауға алынып жатты. Сол себепті сондай осы медиация заңы кіргеннен бастап, ондай жеңіл түрде қылмыстық істер қысқартылатын болды. Медиациямен екі тарап келісіп, жаңағы ұрлаған тауығы ма, қойы ма, басқа малын, ақшасын қайтарып беріп, сол медиациялық келісім шартын жасап, сонымен қылмыстық іс қысқартылып, ол адам түзелуіне оңды әсер берді. Сөйтіп біздің кішкене түрмені азайтудың жолында сондай бір осындай медиация бізде Қазақстанда дамып келе жатыр. Енді бірақ қарқынды дамып келе жатқан кезі енді 2017-18-ден бері ғана жақсы жұмыс істеп келе жатыр. Біздің Жақып Асанов жоғарғы сот председателі болған кезде, сол кезде жақсы қолдау білдірді. Бізде көптеген жаңағыдай дөңгелек үстелдер болып, жиналыстар болды. Сол жерде Жақып Асанов жаңағы прокуратура қызметкерлерін шақырып, соттың қызметкерлері, полиция қызметкерлерін бәрін шақырып, талқылап, сол кезде бізге бір ықпалын беріп, міне осындай кабинеттер берілді бізге. Міне департамент полицияның ішінде бізге осындай кабинет беріп отыр. Тағы да бізде Орынбор 9-да Есіл полициясында да кабинет берілген. Астана қаласында. Барлық жерде де осындай фронт офистер ашыла бастады. Содан кейін сонымен жақсы жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Енді бірақ та халық енді көп біле бермейді, медиация деген тек қылмыстық істе, бір қылмыстық іс басына түскен кезде ғана керек деп ойлайды негізінде. Негізінде ол олай емес. Медиация деген кез келген екі тараптың бір келісімін бекітуге болатын дүние, сондай медиация деген. Біз қазіргі таңда медиациямен мысалы көптеген жаңағыдай басқа да келісімдерді жасаймыз. Мысалы үй алып жатады, мысалы кәдімгі нотариустың жасаған қызметтерін медиаторда жасай алады көбісін. Үй, машина, жаңағыдай жер, сондай аударымдар бекітіп, соны келісім шартты. Үйдің де міне сатып алу шартын медиатор бекітіп, соңға барып, кәдімгідей тіркеп, тура сондай қызмет жасай алады. Және де бізде медиацияның көп пайдаланатын кезі жаңағыдай ажырасу. Адамдар көп ажырасуға көп беріп жатыр. Сол себепті соттарда бірінші мүмкін татуласып көресіңдер, өздерің медиаторға барасыңдар деп медиаторларға жолдайды. Сосын медиатор ары қарай қарастыра бастайды мысалы. Сондай ажырасу, алимент туралы сондай медиациялық келісім шарттар өте көп. Қазір енді көп адамдар енді біліп келе жатыр. Бірақ әлі де әрине насихат керек, көп ақпараттар керек медиацияны дамыту үшін. Медиация деген негізі жақсы нәрсе. Әр қандай ұрыс болсын, басқа да дауларды шешуге көп ықпалын білдіретін сондай медиациялық, сондай медиатор деген сол маманды татуластырушы адам сондай. Енді мен білуімше барлық баптарға қолданылмайды медиация. Шектеуі бар ғой. Енді заң жүзінде айтылады, мысалы қылмыстық істің жеңіл және орташа түрінде ол қысқартылады деп айтылады. Сосын заңда айтқан
жаңа қатаң түрде тяжкий дейді ғой, жаңағы қатаң аса ауыр қылмыс. аса ауыр қылмыстық істер онымен медиация қолданылмайды деп айтылған. Бірақ ол қолданылмайды емес, ол қолдануға болады. Ол бәрібір де ол тарапқа жеңілдік береді. Мысалы біздерде болады, мысалы осы департамент полицияда да адам өлімімен байланысты жаңағыдай жол көлік оқиғаларында мысалы енді байқаусызда адамдар қайтыс болып жатады. Сол кезде де тараптар келісіп жатады. Осындай медиациялық келісім бар ғой. Ондай кейстер бар, бізде медиациялық келісім шартын жасаймыз. Әрине ол жаңағы қылмыстық кодекстің 345-ші баптың 3-ші қосымшасында көрсетілгендей ол жерде ол қысқармайды негізі. Медиация егер кешірім алған күнде де адам өлсе, ол қысқартылмайды негізінде. Бірақ та бізде кейстер бар, апелляциялық шағымға беріп, апелляцияның кезінде, өйткені бірінші сатыда бір сот отырады ғой. Апелляцияда 3 сот отырады. 3 сот отырғаны ақылдаса келе, енді жәбірленуші тараптың өзі сұрап тұрады. Мысалы, енді соттамауыңызды сұраймыз, қамамауыңызды сұраймыз. Енді оның да бала шағасы бар, әдейі қаққан жоқ қой енді, мысалы. Сондай бізде сондай кейстер бар. Сөйтіп, сол жаңа қамауды босатқанда жаңағыдай условный не дейді, ограничение. Сөйтіп, қамаудан босатқан сондай кейстер бар. Енді келесі сұрақ мүмкін бұрында қойылған шығар, заңды сұрақ болуы мүмкін. Медиация енді татуластырады ғой. Бірақ сол қылмыс жасаған азамат, мысалы, ауылдық жерде мал ұрласын, қалалық жерде басқа бір ұрлықтар немесе қандай бір күнделік неде хулиган кішігірім жағын жасайды ғой. Бірақ адам бұл жерде яғни жауапкершілік арқаламайды. Кешірім беріледі, мынау тараптан. Ал ол адам ертең бізде енді тәрбиелеу керек қой. Ал ол ертең қайтадан жасау мүмкіндігі қалай деймін, қайталап жасаса сол қылмысты. Иә, дұрыс. Ол бұрындары бізде болатын, ондай да кейстер болды. Менде осы 2017-18 жылдары бір ұрлықпен, жаңағы бір нәрсе ұрлап кетеді, ұрлықпен айналысатын адамдар, оны бір медиация жасап кешірім алады, екінші рет бір айдан кейін қарасаң тағы бір ұрлайды, тағы медиация жасайды. Сондай бізде бір ұры адамда бір 4-5 рет медиация жасаған бір сондай күндер болды. Осы 2024-тен бастап ол ондай заң өзгерді кішкене, заңға кішкене өзгерістер енді. Бір қылмыстық, мысалы, ұрлықпен медиация жасалынса, екінші рет сол кейіннен тағы тура сондай қылмыстық іс жасаса, соған медиация сол баппен жасалынса, қылмыс, мысалы, ұрлық болды ма, келесі жыл тағы ұрлықпен болса, жаңағы қылмыстық кодекстің 188 бабы бойынша, онда медиация оған болмайды, қолданылмайды. Медиация жасамайды. Ол медиация заңда реттелген ба? Қандай заңда ол? Жоқ, ол сол қылмыстық кодексте өзі қарастырылған, сондай өзгерістер енді. Полиция басқармасында ол солай өздерінің кодексінде жазылған. 180, мысалы 8 бен 40, кража дейді ғой, ұрлықпен, если бір рет медиация болса, тура екінші рет сондай қылмыстық іс жасаса, оған медиация қолдана алмайды. Ол базада оларда тіркеулі тұрады ғой. Міне бір рет медиациямен келіскен, кешірім алған, қысқартылған. Екінші рет ол қысқарылмайды, екінші рет ол бірден сотқа кетеді. Сотқа барып, кәдімгі соттылық алады. Сол үшін медиацияның да кішкене сондай шектеулер қойылды. Өйткені өзіңіз айтқандай, жаңағыдай бір ұрлық жасаған адам ол кешірім алады екен де, қайтып түзелуге дұрыс жол болмайды. Бірақ біз оны медиация жасағанда түсіндіріп айтамыз. Осындай мені бір рет кешірім алдыңыз. Келесі жолы тура осындай жағдай болатын болса, сіз ешкімге ренжімейсіз, ары қарай уже сотқа кетеді, сотталып кетесіз деп түсіндіріп айтамыз. Қазіргі таңда заң мен тәртіп аясында мен ойымша заңдар қатаңдатылып жатыр. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне қарасаңыздар, неше түрлі баптар қосылып, бұрын болмаған, мысалы сталкинг деген жаңа түсінік енгізілді. Әрине көбейіп жатыр. Онымен қатар айыппұлдың мөлшері де көбейіп жатыр. Сонымен қатар қылмыстық кодексіне де түрлі өзгерістер болып, қылмысты ауырлатып жатыр, қатаңдатып жатыр. Жылдарын көбейтіп деген сияқты. Енді заң мен тәртіптің негізгі бір мақсаты жалпы алдын алу мәселелер ғой қазіргі таңда. Бірақ кейбір цифра қарап отырсақ, әлі де мынау қылмыстың саны кейбір баптар бойынша әлі де өсуде деген сияқты цифра естиміз. Енді медиация осы бағытында сіз қалай айтасыз? Медиация қазір енді дамып жатыр, ақпарат беріп жатыр, медиация көп келеді адамдары. Бірақ оның мақсаты жаңа айттық қой, татуластыру. Бірақ алдағы уақытта қалай болжай аласыз? Мысалы, біз егер медиация қатты дамып кетсе, мына жақ, яғни олар полицияға жүгінбей, сотқа бармай-ақ, ал болжам қалай болады? Мүмкін
біз осылай кешірім беріп мүмкін ертең көбейіп жүрмейміз ба қоғамда? Иә, дұрыс. Ол мысалы енді мен түрік елінің медиациясының заңын қарадым. Түрік елінде ол былай екен, медиатор деген кәдімгі заңды түрде, как бізде нотариус сияқты неде үкіметке тіркелген болады екен, өзінің үкіметтің реестрі болады. Сосын соттар ол жақта бірден қабылдамайды. Мысалы сотқа сіз арыз жасаңыз, талап арыз жазасыз, оны сот қабылдамайды екен. Сіз бірінші медиатордың алдынан өту керексіз. Міндет, ол солай міндеттеліп қойылған. Кәдімгі біздің ана Егов сияқты жаңағы сайтқа кіресіз, кіріп медиаторға жазыласыз. Ол бір қай бір бос медиаторға өзі автоматически сіз жібереді направление. Сосын сіз медиаторға барасыз, содан бір-екі күн көресіз. Егер неге келсе, шешуге келсе, өзара, онда медиациямен шешіледі. Егер одан шешілмеген жағдайда ғана сол кезде медиатор жазып береді, бұл шешілмейді, сотсыз деп, сол кезде ғана соттар қабылдайды екен. Сонда сотты бұлар кішкене соттың жұмысын азайтып отыр енді сот. Өйткені бізде Қазақстанда соттар өте жұмыстары көп, мысалы, үлгермейді, шын айтқанда, үлгермейді. Күнде бірнеше істерді қарайды, сосын бір ісің өзі 3 ай, 4 ай, 6 ай, 1 жылға дейін барады бір соттың өзі, мысалы. Сол үшін де біздегі соттарда бірінші мен өзім енді заңгер болған соң сотқа да қатысам, азаматтық соттарға қатысам. Сол кезде де соттар бірден айтады, мүмкін өздері келісесіздер, медиация жасайық, бір келісім бар шығар деп. Келісім болып жатса жақсы, сол бір процеспен сот бітеді. А келісім болмаса жарты жылға дейін соттасып жүреміз, мысалы. Қаншама ол соттарға көп жұмыс болып жатыр да. Сол үшін мен медиацияны ойлаймын, медиация жақсы дамып жатса, медиациямен көп дауларды шешуге болады. Былай қарағанда кейде болмайтын, мысалы, әйел мен күйеуінің арасының өзі, мысалы, кеше менде де бір процесс, ажырасу процесі болып жатыр. Ол 5-6 жыл бірге тұрмайды, мысалы, бірақ күйеуі енді просто әйеліне қырсықтығып, жаңағыдай қасарысып, маған 1 ай уақыт керек деп уақыт сұрап отыр. Ол заң жүзінде қарастырылған. Енді сот оған ештеңе айта алмайды. Көріп тұр, 6 жыл бірге тұрмайды. Бөлек тұрады, әрқайсының бөлек өзінің өмірі бар. Заңды жүзде 1 ай беру керек. Сот енді не айтады, мен бере алмаймын, мен оның құқығын бұза алмаймын ғой. Жақсы 1 ай уақыт берейін деп беріп отыр. Бұл күйеуінің істеп отқаны қасақана істеп отыр да, былай қарағанда. Ол негізі медиациямен шешілетін нәрсе. Егер де сол жерде медиацияға барыңыздар, медиация болмаса, сосын сондай бір мәжбүрлі түрде болса, ол медиациямен шешілетін нәрсе де негізінде. Оларда бөлісетін ештеңе жоқ. Сол үшін де сондай бір жеңіл түрде, жеңіл даулардың бәрін медиациямен шешкен дұрыс деп ойлаймын. Сосын медиаторда әрине оны түсіндіру керек, оның ертең жаңағыдай біз жазамыз ғой, жауапкершілігін жазамыз. Орындамаған жағдайда или кейін тағы болған жағдайда, бұл жерде медиатор білімді болу керек, жақсы жауапкершіліктерді дұрыс жазу керек. Тек қана ол қылмыстық ісімен болды екен, боссың бар деп олай ғана емес, оның ертеңгі күнгі жауапкершілігін қайталанса не болады, соның бәрін түсіндіре біліп, соны қағазға түсіру керек. Түсіріп, көрсетіп, мән-жайын бәрін түсіндіріп айту керек қой. Енді жаңағы екінші рет сондай қылмысқа, болмаса жаңағы сондай бір сондай бұзықшылыққа, сондайға бармауы керек қой жаңағы тарап. Қазіргі таңда медиаторлар заң аясында кәдімгі не бар ғой, міндеттер, иә, кімдер болу керек? Иә, бізде заңгер болу керек міндетті түрде. Жоқ, бізде ондай не жоқ. Мысалы шетелден, енді Түркияда солай екен. Ең басты талап заңгер болу керек оларда. Бізде медиацияны енді кішкене дамыту жолын даму үшін істелінді деп ойлаймын. Бізде тек жоғарғы білімі болу керек. Кез келген маман. Иә, кез келген маман. Біріншіден бізде талап жоғарғы білімі болу керек. Сосын 25 жастан жоғары болу керек. 25 жастан асқан адам болу керек. Сосын оның соттылығы болмау керек. Сосын жаңағы медициналық анықтама қағаздары болу керек. Жаңағы психдиспансер, наркодиспансер сияқты, содан адекватный адам, сотталмаған справка несу дейміз де аламыз, иә, сол сотталмаған. Біз өзіміз енді міне 3 татуласу орталығы деген орталық, біз өзіміз медиаторларды даярлап шығарамыз. Қосымша оқытамыз. Біз медиаторларды өзіміз оқытамыз, оны оқытып, сосын оны ары қарай біз жаңағыдай көмектесіп отырамыз. Осылай міне кабинеттер береміз, жұмыс орнын тауып береміз. Барлық керекті жаңағы құжаттармен. Мен былай қарап отырмын, негізі психолог самалы қабілеті болса да негізі жақсы сияқты. Иә, ол өзі бір жағынан мен медиаторларды біз оқытамыз ғой, оқытқан кезде біздің өзіміз реестріміз бар, реестрге тіркейміз. Міндетті түрде жаңағы біздің қоғамдық бірлестіктің реестрі болу керек. Егер де ол реестрде жаңағы медиаторда тізілімде болмаса, оның жасаған келісімшарттары заңсыз болады.
сол үшін сондай бір нелер қағидалары бар. Республикалық онда жоқ қой реестр? Қалай? Республикалық база жоқ па? Жоқ, республикалық ондай бізде база жоқ. Енді кейін болатын шығар деп ойлаймын. Енді мына нотариустер сияқты, мына сот орындаушылар сияқты ондай бізде база жоқ. Бізде осы біз сияқты бір 20-30 не бар деп ойлаймын, мекеме бар. Осы орталықтар. Ұйымдар ғой. Ұйымдар, қоғамдық орталықтар бар медиацияны дамытып жатқан. Біздің реестрдегі 92 адам бар медиатор, міне оқыған. Қазақстан бойынша бізде оқытамыз. Сол оқып даярлаймыз. Сода мен медиаторларға айтатыным ғой, біздің бір жағынан істеп жатқанымыз игі істер деймін да, сіздер елдер татуластырып жатсыздар біріншіден. Сосын анау жаңа өзіңіз айтпақшы, психолог демекші, ана адамға айтасың ғой постоянно, айтып мына былай істе, былай істе. Ананы кейде айтып отырып, өзіңді тәрбиелейсің ғой жаңағы. Мынау расында да осындай екен ғой деп жаңағыдай өзің бір тәрбиеленіп отырасың, анау айтқаныңды өзіңде орындау керексің ғой енді. Сол сияқты мен айтамын, бұл медиация сен өзіңді тәрбиелейді. Сөзіне сай болу керек. Иә, сөзіңе сай болу керек. Енді соның күнделікті әртүрлі жағдайды көресің ғой. Бір ақшаға ұрысып жатады, жаңағыдай ажырасып жатады, алимент төлемей, басқа жаңағы даулар көп қой әртүрлі. Кешірім бермей жатады, кейбірде мысалы болады, мысалы бір рет болды, бір телефон ұрлап кеткен, айфон, енді соны сұраймын ғой, қалай ұрлап кетті, енді ақшаңыз қайтып беремін деп отыр ғой енді бала деймін да. Сөйтсем ол әйел айтады, жоқ, оны қамату керек, соттату керек деп айтып жатыр. Мен айтамын, енді қалай болды жағдай десем, мен Евразияда бутикте жұмыс жасаймын дейді. Сөйтіп былай соткам столға қойып күткенмін дейді. Сөйтіп көрші бутикке барып келсем, анау соткам жоқ уже дейді. Ана камерадан көргенде ұстап отыр ғой. Сосын мен айтамын, мен сізді неге қалдырып кетесіз? Витрина енді, мына сотканы қойып қойдыңыз, айфонды қойып қойдыңыз. Анау бала кірді енді, тура алдында жатыр. Былай қарасаң, мен айтамын, оны мен ақтап жатқан жоқпын. Бірақ та мен ойлаймын, әртүрлі жағдай болады. Ол может оған ақшасы жоқ, тамағы жоқ, дәрісі жоқ, может бір нәрсеге бір қажет болды ма? Енді оны мен ешқандай ақтап жатқан жоқпын ғой. Бірақ та айтамын да, сізде олай қалдырып болмайды ғой деймін де, олай енді қалдырып кетіп, мә алсаң алмасаң деп кішкене затқа да ие болу керек қой деймін де, неге олай қалдырып кетесіз? Шкафтың астына қойып кетіңіз былай мысалы деймін. Енді қазір келіп соны қама деп жатсыз енді. Ол да біреудің баласы ғой деймін да енді. Тем более ақшаңызды қайтып беремін деп жатыр. Бөліп төлеп беремін деп отыр. Кішкене кешірімді болу керек қой деп айтамын да, енді түсіндіріп айтамыз ғой. Өйткені ол өмірде әртүрлі жағдай болады. Ол кісінің де балалары бар, ертең өсіп келе жатқан білмейді ғой ешкім енді ешқандай ертең қалай болатынын. Сол үшін әртүрлі тараптарда әртүрлі даулар болады, әртүрлі адамдар болады. Мынау медиаторлар көбінесе біз сотқа дейінгі реттеу деп айтады ғой. Көбінесе сотта отырады деген. Енді қазір қарап отырсақ, сіз полицияны, Астана қаласының полиция департаменті отырсыз. Бұлда нені көрсетеді? Яғни көп қылмыстар көбінесе осы полицияда ғой. Ең үлкен жүктемесі. Осы полицияда отырып, осы жерде қызмет етіп отырып, қандай көбінесе қылмыстарды көп кездестіресіз? Енді қылмыс бұл жерде, мынау департамент полиция өзі бұл жерде көбінесе қаралатын жаңағыдай жол көлік оқиғалары ғой, жол көлік оқиғаларын қарайды бұл жерде көбінесе. Бір-бірін соғып кету. Иә, бір-бірін соғып кетеді, бірақ та бұл жерде де жеңіл түрі емес, көбінесе қылмыстық іс қозғап жатқандар жаңағы бір ішіндегі бір неге, болмаса жүргізушіге, болмаса қасында отырған бір адамға, пассажирға зақым келеді. Сол зақым келген кезде бұл жерде қылмыстық іс қозғалады. Содан олар кешірім алады, емін төлейді жаңағы. Бұл жерде де әртүрлі жағдайлар бар. Мысалы, кейбіреулер бір кішкентай өткенде бір кісі болды, бір қолын сындырған, сол қолын сындырғанына мысалы 5 миллион теңге ақша сұрап отыр да енді. Ана шофер айтады, мен әдейі соққан жоқпын ғой енді. Осындай болып қалды, оқыс болып қалды. Сосын біз келістіреміз, сөйлесеміз, түсіндіреміз, ол қалай болады, ол соттала ма, сотталмай ма. Соны екі жақты отырып, заңды түрде түсіндіріп отырып, сосын келеміз. Сосын аяғында ол үшін қанша бір 2 миллионға, 1,5 миллион, 2 миллионға келісті ғой, жаңа бағасын келісіп төлеп берді. Бұл жерде сол қазір көп қылмыстық істер сосын келеді, жаңағыдай бір-бірін жас балалар кафеде жаңағы бір ішеді, төбелеседі, сондай да қылмыстық істер бар. Ол бір-бірін ұрады да, ертеңіне біреу арыз жазады, сосын ертесіне содан ақша талап етеді. Сосын қазір енді практикада былай қарасаңыз, өткенде бір досым звондап жатыр, осылай полицияға балам түсіп қалды, бір-бірін ұрып еді. Не болады енді дейді. Мен айтамын, не болғанда енді практикадан айтатын болсам, арыз түскеннен кейін ол 1 миллион сұрайды ертең дедім сенен. Сөйтсем кіші ол полицияға кірді, кіріп шыққаннан кейін айтады, тура сен айтқандай болды, 1 миллион сұрап жатыр дейді. Мен айтамын, қазір тиіп кетсең 1 миллион сұрайды. Қазір халық сондай. Біреудің арқасында бір нәрсе ақша тауып алуға ойлайды да, мысалы. Сондай заман болды да, енді адамдар әртүрлі. Бірақ кешірімді адамдар да бар. Кейбірде өткенде біреу баласына солай сәл машина тиіп кеткен екен, ол айтты, маған ештеңе керек жоқ деді, балам сау, аман есен, мен де жолда жүрмін, ешқандай ештеңеңіз керек емес деп. Бірақ анау кісі дәрі-дәрмек бір нәрсесін әкеліп берді сонда да.
сол адамдар әртүрлі. Соңғы нені айта аласыз ба? Көбінесе жүгінетіндер, мысалы 3-4 бапты айта аласыз ба? Қай қылмыстар бойынша? Көбіне енді қазір бізде не ғой, ең көп қылмыстық іс қозғалатын 190-шы бап қой, жаңағы 190-ның жаңағы бірінші, екінші, үшінші баптары, жаңағы 190 деген мошенничество ғой, жаңағы алаяқтықпен ақша алады бір-бірінен, сол алдап кетеді, біреуден қарыз ақша алады, сосын үй жасап беремін дейді, жаңағы машина алып беремін дейді, тағы бір нәрсе алып беремін дейді, сондай. Сосын неде көп, ол алаяқтыққа жатады ғой, ол да жаңағыдай бізде Астана қаласында енді үй көп салынып жатқаннан кейін жаңағыдай ремонт жасаймыз деп ақша алады, мебель жасаймыз дегендер, мебель ремонт дегендер өте көп сондайлар бізде көбейіп кетті. Өйткені қылмыстық істі қозғап жатқан адамды қарасаң, тура сондай фактімен уже 10 рет, 15 сондай компания бар. Өйткені олар қазір біліп алды, жаңағыдай ИП-ма, ТО-ма ашып алады, жағы бір өздері жеке кәсіпкерміз деп өздерін белгілеп, сөйтеді, кәдімгідей заңды келісімшарт жасайды. Сосын ақшаларын алады қорықпай. Біздің ол халықтың кішкене сауаттылығы жоқ, мысалы жеке кәсіп ИП одан ТО болса, олар ой ТО деген жақсы ғой дейді, мысалы. Сөйтеді, сонымен келісімшарт жасайды, болды, ешқайда кетпейді деп ойлайды. Ал ол орындамайды оны, болды. Сосын полицияға келеді, полицияда оны заңды келісімшарты болған соң оны сотқа жібереді. Сотқа барыңыздар дейді. Бұл заң азаматтық іс, сот қарайды оны деп, сөйтіп қылмыстық істі қозғау өте қиын. Келісімшарт болған жағдайда соны олар алаяқтар біліп алған, сөйтіп келісімшарт жасайды да, солай көптеген адамдарды сөйтіп алдап кетіп жатыр. Бірақ кейбір кездерде қозғалғанда жағдайлар бар, қозғалады. Сол қозғалған кезде олар қайтадан сол медиацияға жүгініп жатады, өйткені ол адам бірден ақшасы жоқ беретін. Медиацияның бір жақсысы, бұл жерде бөліп төлеп сондай келісімшартын бекітеміз де, біз мысалы миллион теңге болса, біз мысалы бір жылға соны бөліп тастаймыз ай-май 100 мыңға, ол кісіге тиімді болады төлеуге. Енді мына кісі ақшасын аламай отқан адам, оған амал жоқ, келіседі, өйткені басқа алатын ештеңесі жоқ, дүние мүлкі жоқ. Сонымен сол медиацияға келісіп, сосын медиацияның бір жерде жақсы, мысалы ол миллион теңге қайтармаған жағдайда біз жерде мысалы оның жауаптылығы күшейсін деп, мысалы миллионды 2 миллион деп жүктеп қойсақ та болады да, мысалы егер екінші тарап айтса, маған қандай ертең 1 миллион бермей қойса не істеймін, онда көбірек қойып берсін, мен сотым бар, басқа расходым бар деген сияқты, сөйтіп 1,5 миллион 2 миллион қылып өндіргенде, сол кезде ана кісі одан да сол 1 миллионды беріп құтылайын деген бір. Біз әрқашан жауапкершілігін жазу керекпіз ғой. Ананы орындамаған ешкімге тиімді болмау керек қой, тиімсіз болу керек қой орындамаған. Біз медиация жасаған кезде солай жасауға тырысамыз. Медиация, екі тарапта медиацияны орындамаған, оларға тиімсіз болу керек та. Одан орындап, екі жақта риза болған дұрыс та. Сондай жасау керек. Мұхтарға рахмет сұхбатқа. Жалпы халыққа әлі де құқықтық сауаттылық арттыру бағытында көптеген жұмыстар жасалу керек. Енді біздің мақсатымыз жалпы қылмысты азайту ғой. Қоғамда ол үшін ең алдымен заңды білу ғана емес, адал азаматтарды көп тәрбиелеуіміз керек. Елімізде адал азамат көп болсын, жалпы қылмыс жасайтын емес, сіздерге келетін азаматтар білмеймін көп болсын дейміз ба, аз болсын дейміз ба, бірақ ең басты сотқа жүгінетіндер аз болсын. Иә, дұрыс айтасыз. Рахмет сұхбат үшін. Жақсы.